Қостанай облысында ат жарысы маусым ашылды. Республикалық дода аясында тұңғыш рет қостанайлық жылқы тұқымдары бәйгеге түсті. Байрақты бәсекенің жалпы жүлде қоры 10 миллион теңгеге жуық. Қомақты марапат кімге бұйырды? Ұлт ұстазы Ахмет Байтұрсынұлының 150 жылдық мерейтойына арналған жарысты әріптесім Данияр Сұлтанұлы тамашалады. Еліміздің түкпір-түкпірден ең жүйрік тұлпарлары Арғымақ ипподромына жиналды. Көрермен назарына 70-ке жуық атбегі 4 бірдей бәсеке ұсынды. Олар ұшқыр, құнан және аламан бәйгелер. 2 жыл бәйге болмай, бәйгені сағынған халық осында жиналып, республикамыздың түкпір-түкпірінен атбегілер келіп жатыр. Республикалық ұлттық қордан бәйгеге жүлде төгіліп отыр. 9 миллионға жақын меценаттардың көмегімен біз сол Қостанай жылқының аламанына автокөлік қойып отырмыз. Қазір республика бойынша қостанайлық тұқымды 173 жылқы бар. Таза спорттық бағыттағы жалғыз тұқымды жануарларды сақтап дамыту үшін биыл 5 жылдық жол картасы әзірленді. Осыған орай республикалық деңгейдегі 6 турнирдің 4-еуі тек қана қостанай тұқымды жылқылар арасында өтпек. 40 миллионға жоқ теңге осы 6 бәйгенің жүлде қоры. Жоспарымыз бойынша 5-6 жыл тұрақты қаржылай жүлдесі бар тек қана қостанай жылқысы және қостанай будандары қатысатын бәйгелер өтпірсе, біршама санын көбейтуге болады. Жалпы 297 мың қостанайлық бұқаралық спортпен шұғылданса, соның ішінде ұлттық спортқа ден қойғандардың үлесі 13 мың адам. Ал ат спортын таңдағандар алғашқы қадамды Заречныйдағы Қазақ тұлпар жылқы зауытында жасай алады. Қостанай жылқы зауытында қазіргі сәтте 33 асыл тұқым бар. Сәуір айынан 6 құлын алдық. Балалар келіп жатыр, мектептен қыздар келіп жатыр, 13 жаста, 15 жаста. Маусым ашардағы алғашқы сәйгүліктер бәсекесін 18 шақырымдық аламан бәйге түйіндеді. Солардың ішінен Ақмола облысының сәйгүлігі қараузып автокөлік ұтып алды. Данияр Сұлтанұлы, Ермек Мұхамедияров, Қостанай облысы, хабар 24.